Үкімет 6293 ауылдың арасынан 3500-ін іріктеп алып, олардың даму жоспарын жариялады. Сонда басқа ауылдарға мемлекет тарапынан көмек көрсетілмей ме? 2800-дей ауылдың ертеңі қандай болады? Ауыл ел бесігі жобасы қазір қалай жүзеге асып жатыр? Халық жаппай қалаға көшіп жатқан кезде ауыл халқына нендей көмек қажет? Бүгін ашық алаңда қазақтың ең жанды жері ауыл тақырыбын талқылаймыз. Ассалаумағалейкум. Бекер айтқан жоқпын, қазақтың ең жанды жері деп, осы ауылымыз өркендесе екен деп, ауыл өссе екен деп, улап-шулап келе жатқанымызға 30 жылдың төңірегі болды. Бірақ та мына ірі мегаполистердің маңындағы ауылдар болмаса, көптеген ауылдарымыз әлде бір өсу өркендеуді қажет етеді. Енді осы мәселелерді бүгін талқылаймыз. Өздеріңіз білесіздер, президенттің инаугурациядан кейін ең алғашқы қаулысы да осы ауылға қатысты болды. Қымбатты көрермен, тақырыбымызға қатысты қосатын ойларыңыз, қоятын сұрақтарыңыз болса, біздің тікелей эфирдегі нөмірімізге хабарласыңыздар. WhatsApp желісіміз міндетті түрінде тұр, көрсетілген. Оғанда жазбаша хабарлама жібере аласыздар. Студия қонақтары ұлттық экономика министрлігі өңірлік даму департаментінің директоры Дәурен Жанбайбек мырза. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің профессоры Қайрат Бодаухан. Енді сіз осы ауыл мәселесімен, қандастар мәселесімен біраз айналыстыңыз ғой, жақсы білесіз. Парламент мәжілісінің депутаты Аманғали Бердалин, қош келдіңіз. Ауыл партиясы төрағасының орынбасары Анасбек Баққожаев. Және де әлеуметтанушы Айдар Хамит, студиямызға қош келдіңіздер. Алдымен жаңағы 6293 ауылдың арасынан 3500-ын іріктеп алып дегеннің өзі бір үрейлі естіледі. Іріктеу деген кезде қалай жүргізілді бұл іріктеу? Енді бізде елімізде 6293 ауыл қазір бар. Жыл сайын негізі ауылдар саны сәл азайып жатыр, жыл сайын. Енді іріктелгенде ол 19 жылы ауыл ел бесігі пилотты түрде енді басталып жатқан кезде, жоба ретінде. Сол кезде осы республикалық бюджеттен қай ауылдарға бөлінеді? Өйткені республикалық бюджеттің қаражаты өте шамалы, шексіз емес. Яғни біз методика жасап, демографиялық, инфрақұрылымдық, экономикалық көрсеткіштерге сай бәрін зерттеп, не қылып шықтық та, ең тіректі ауылдарды анықтап шықтық. Тіректі ауылдар сонда 1173 ауыл анықтадық. Тіректі ауылдар деген жаңағы құжатта көрсетілген ғой, ауыл ел бесігі құжатында тіректі ауылдар деген сөз. Тіректі ауыл деген естіпедіңіздер? Иә. Сондай сөз бола ма өзі? Яғни тіректі ауыл деген сөз. Негізгі ауыл деген сөз ғой. Ол біз мына мемлекеттік қызметтер және әлеуметтік игіліктер жөнінде қарағанда, тұрғыда қарағанда, яғни басқа ауылдарға да тек қана өзіне емес, айналадағы қосшы ауылдарға, іргелес жатқан айналада кішігірім ауылдарға да мемлекеттік қызметтерді бере алатын сондай ауылдарды мемлекеттік қызметтер ретінде біз сол тұрғыда қарадық. Тіректі ауылдар 1173 ауыл анықтадық, олардың айналасында тағы 2300 ауыл бар. Сөйтіп біз 3500 ауылға шығып отырмыз. Осы 3500 ауылда бүкіл Қазақстанда ауыл халқының 90% тұрады. 7,8 қазір миллион ауыл халқы. Соның 7 миллионы осы 3500 ауылда тұрады. Шын айтқанда, оның көп бөлігі тіректі ауылда тұрады. Қасына кішігірім ауылдар. Енді біз Қазақстан бойынша 15 километр алдық. Не бойынша оңтүстіктегі халықтың тығыздығы екесе үлкенді, оңтүстікте және Маңғыстау мен Атырау облысына. Ол жерде біз енді 20-25 километр алдық. Себебі мектептен не болады ғой, подвоз деген болады ғой, кішігірім ауылдардан үлкен ауылдарға. Кейбір ауылдарда мектеп мысалы болмайды. Сонда подвоз ол стандарт бойынша сол 20 километрден аспайды негізінде. Біз сол жағынан да қарадық. Яғни біз ауыл халқының 90%-ын біз қамтып отырмыз. Және республикалық бюджеттің мойнына салып отырмыз. Негізінде ауылдарды дамыту ол жергілікті әкімдердің мойнында. Негізінде. Бірақ жергілікті бюджеттердің қаражаты өте санаулы да, жете бермейді. Сондықтан республика бұл ауылдарды өзіне алды. Дамыту қалған ауылдар Дәурен мырза, әкімдердің міндет дедіңіз,
әкімдер міндетті. Енді біз жергілікті бюджетті біз былайша айтқанда босатып отырмыз ғой. Біраз не үнемдеуге мүмкіндік беріп отырмыз. Олар үнемделген қаражатты басқа ауылдарға да жұмсай алады. Өйткені мына 90% халқы қамтылған 3,5 мың ауылды республикалық бюджет осы 27 жылға дейін өмір сүру сапасы деген сөз, мектебі, суы, жарықтандыруы, тағы басқасы, әлеуметтік нысандары, жолдың асфальттануы, яғни біз жақсартамыз, республикалық бюджеттің есебінен жақсартамыз деген сөз. Түсінікті. Енді осы ауылдардың өмірін жақсартуға байланысты 2019 жылы ауыл ел бесігі жобасы іске қосылды. Қазір енді 4 жылға жуықтаған екен, біраз миллиардтар бөлінді осы қаражаттар. Ауыл ел жобасы қаншалықты елдің көңілінен шығып жатыр деп бастайықшы. Енді мен бұл ретте айтайын дегенім, біз өзіңізге белгілі 2021 жылы 237 біздің партия мүшесі тікелей маслихаттардың депутаты болып сайланды. Соның арқасында 237 азаматымыз осы бағдарламаның қалай іске асып жатқанын қадағалауда. Бұл тұрақты түрде қадағаланатын мәселе. Сондықтан да ағын ақ, қарасын қара дейік, бұл бағдарлама шын мәнінде өз нәтижесін беріп жатыр. Беріп жатыр дейсіз ба? Беріп жатыр. Жақсы. Бұл жердегі қарастырылған қаражат, енді арасында мүмкін жетпей қалған бір 10-15% ақшасы бар шығар, бірақ негізі мақсатқа қойылған, межеге қойылған нысандардың барлығы салынып, беріліп жатыр. Ол деген өте жақсы. Жаңа кейбіреулер көпшілік сұрақ қояды мынандай, осы бөлінген мынанша ақша қаншалықты сол жетті ма мақсатына деген сияқты. Мен айтар едім, ауылға бөлінген бір тиын болса да, оны біз қуануымыз керек. Себебі ол ауылдағы адамдардың жағдайын жақсартуға бағытталған ақша. Сондықтан да біз керісінше 700 миллиард теңге емес, біз 7 триллион теңгенің бөлінуін талап етуіміз керек. Бағдарлама өзі жақсы жұмыс істеп тұр, бірақ осы бағдарламаның көлемін ұлғайтамыз. Енді қараңыздар, мына экономика министрлігі Дәкең өзі де осы растай жатар, президент өзінің жарлығымен тұжырымдама жаса деген кезде, бірінші жаңағы бетінде парақшасында оқисыз. Мемлекеттік стратегиялық құжаттардың өзінің 6 деңгейі бар. Соның ауылды дамыту тұжырымдамасы 5-ші деңгейінде тұр. 5-ші деңгей деген не? Ол жобалық көзқарас деген сөз. Ең бірінші деңгейде Қазақстан 2050 стратегиялық құжаты тұр. Яғни ең маңызды кез келген бюджетті бірінші ретте қаржылатындады да сол бағдарлама, көзқараста басқаша ол бағдарламаға. Ал енді ауылға келсек, ауылдағы құжат, қазір қабылдап жатқан құжат 5-ші деңгейде. Сонда біз қазақ пен ауыл ұғымы бұл ажырамас ұғым. Сонда біз өзіміз 5-ші деңгейге апарып тұрмыз. Әрине, алдағы уақытта қаражаттандыру мәселесінде де, әртүрлі ұйымдастыру мәселесінде де көзқарас осынша 5-ші деңгейде тұрады. 1-ші деңгей емес. Міне, бұл өте маңызды нәрсе. Сондықтан да біз 1-ші деңгейге көтеріліп, Қазақстан 20-50 деген бағдарламаның қатарында тұру керек. Себебі қазақ пен ауыл екеуі бір ұғым. Енді бұл жеке пікірім. Енді бұл жерде қосып айта кететін мәселе, әрине қазақтың тағдыры ауылмен байланысты ғой. Қазіргі мысалы тарихи өзіміздің менталитетімізді сақтау үшін, тілімізді сақтау үшін, шекараларымызды сақтау үшін біздің геосаяси жағдайымыз өте ауыр. Әсіресе мынау шекаралық аймақтар. Сондықтан кезінде осы шекаралық аймақтарды дамыту, ауыл ел бесігі, туған жерге туың тік деген керемет бағдарламалар болды. Бұл енді соның жалғасы әрине. Бірақ дегенмен де біз енді мынау жаңа Қазақстан, жаңа саясат деп жатырмыз ғой. Жаңа саясаттың, жаңа Қазақстанның мақсаты не? Біз айқындап алуымыз керек. Ұрандататын мәселе ме, жоқ, нақты іске көшетін мәселе ме? Осы нақты іске көшетін мәселеге келген кезде әлі бізде олқылықтар бар. Бірінші, 5-ші деңгейде десек, екінші, қаржыны біз көбірек айта береміз. Қаржы бөлінді, цифралармен ойнаймыз көп, сандармен, цифралармен. Бірақ нәтижеге келген кезде үлкен проблема туындайды. Сол қаржылар қалай игеріледі? Оның модератор кім? Мысалы, экономика министрлігі бар болса, ауыл шаруашылық министрлігі бар, жергілікті әкімшіліктер бар. Экономика министрлігі ғой, бірлескен. Бүкіл ауылға байланысты жобалардың барлығын үйлестіретін ауыл ел бірлігінде үйлестіріп жатқан осы жаңағы президент айтқан тұжырымдаманда жарлығы бойынша жасалатын тұжырымдаманда тек қана экономика министрлігі жүзеге асырады. Негізгі модератор. Негізгі модератор да осы. Ал мысалға негізгі стандарттар қандай? Біздің мысалға біз негізгі тұрақ жаңағы тірек ауыл дедік қой.
сол тірек ауылдарға стандарт бар ма? Бір қалып қандай жағдай жасалу керек? Суы, жарығы, газы, жолы, ең бірінші жаңа амбулатория ауылдық, аурухана, тағы не бар бізде? Сапалы білім ең қажетті қазаққа. Қазақты ұстап тұратында сол нәрселер ғой. Егер ауылда білім жақсы болса, сапалы жол болса, жарығың болса, суың кеп тұрса, естің алдында ыстық газың кеп тұрса, мысалға, ешкім қалаға қашпайтын сияқты. Жұмыс табылар, мысалы. Соның бәрі бар. Біз өңірлік стандарттар жүйесі дегенді жасағымыз кезінде. Ол да 19 жыл жасалған дүние. Бұрын мемлекеттік бағдарлама болатын, өңірлерді дамыту мемлекеттік бағдарламасы. Енді кейін жаңа жоспарлау жүйесі құрылған кезде былай бөлінді ұлттық жобалар және салалық концепциялар деген сөз. Мына қазіргі біздің салалық концепция деген осы ауылды салаға салалық концепция деген болады. Оның бөлінген себебі енді былайша айтқанда мынау саясаты және жобалары да. Саясатында қандай құжаттарға, қандай нормативті құқық құжаттарға қандай өзгерістер енгізді, сон саланы дамыту саясаты жазылады. Заңға өзгеріс енгізу, немесе жаңа заң жазу, немесе бір үкімет қаулысының өзгеріс енгізу, немесе жаңа үкімет қаулысын жасайды. Кейбір министрліктердің бұйрықтарына өзгеріс, сондай сияқты мәселелер. Жобалық бізде газ жоқ, сіз құжаттарды айтпай қойшы, Дәурен мырза. Жаңа Зеландияда мынандай заң шықты, естіген шығарсыз. Мемлекеттік қызметкерлерге халықпен түсінікті тілде сөйлеуді міндеттейтін заң шықты. Бізге де осындай бір заң керек сияқты. Түсінікті тілде айтыңызшы. Ауыл халқына сіздердің ауыл ел бесігі жобасы бойынша нақты қандай жағдайлар жасалуы керек? Мен айтып отырмын ғой, енді біз өңірлік стандарттар жүйесін құрдық. Сонымен стандартта не жазылған? Бағдарламамен бекіткенбіз, қаулымен. Ол қаулымен бекітілген. Енді мемлекеттік бағдарлама күшін жойған соң, қазір біз оны 6 министрліктің несімен, бұйрығымен қайттан не олып жатырмыз. Осы жуық арада шығады. Сол бәрімен келісілді. Жуық арада қазір тоқтап тұр ғой ауыл ел бесігі, жоқ, ауыл ел бесігі, мен сіз стандарттар туралы сұрақ қойдыңыз. Мен айтып отырмын, стандарттар біз жасағанбыз. Ол стандарттар мысалы ауыл аудандық орталықтар бар, ауылдар округ дуан орталықтар бар, және ауыл елді мекендер бар. Сол бойынша біз әрқайсысына белгілі бір параметрлерді қойғанбыз. Сіз айтқандай мектеп, мысалы 10 мың халыққа мысалы қанша мектеп, қанша оқушыға арналған мектеп керек, 1300 мысалы оқушылық. Ол мүмкін 2 мектеп болу керек, бірақ 1300 болу керек оқушылық орын. Сондай сияқты денсаулық сақтау, амбулаториялары, фаптар, медпункттар, мысалы шағын ауылдар болса, сондай сияқты жолы асфальттанған аудандық орталықтан ауылға дейін, тағы басқа әр салада. Мысалы аудандық орталық болса 32 параметр, ауылдық округ 24 параметр, 12. Енді қазір жаңа неде біз оны тағы да жақсы дамытып, 54, 35, 30 параметр біз сапалық көрсеткіштерді енгіздік жаңадан. Сол стандарттардың бәрі бар, сіз айтқаның бәрі бар. Тіпті ТБО деген бар ғой, отходы, пожарный, соның бәрін біз стандартта бар. Кейін біз осы стандарт, ол не үшін жасадық? Өйткені біз соған қарап, біз өлшеп отырмыз. Бұлайға біз бірінші жасағанда 55% деді. Былтырғы қарағанда, былтырғы өлшегенде 64%-ға дейін артты. Яғни біз енгізген стандарттарға ауылдар 64%-ға ғана қазір сәйкес. Біз енді соны 75-80-80-нен асырғымыз келеді 27 жылға дейін. Ақшаға байланысты сонда бізге хабарласқан көрерменіңіз бар екен. Бізге хабарласқан көрерменіңіз бар екен. Телефонмен байланысқа қоссақ, саламатсыз ба? Саламат. Сіз тікелей эфирдесіз, айта қойыңыз, сұрағыңыз қандай? Алло, саламатсыз ба? Мен Ордабасы ауылынан қоңырау шалып тұрған едім. Біздің ауыл, ең бірінші сұрағым, ауыл осы ел бесігі деген жобаға енген бар. Одан кейін біздің мәселеміз ауылда су, осы аяқ басталғалы қарапайым су жоқ. Біздің суымыз өзі таза суға қосылмаған. Ол әлі сметаға еніп жатыр екен. Одан оны қосыламыз дегенше келесі жылға дейін ауылға қарапайым су жоқ.
Малды біз бағу үшін қазір мына мұз далада қанша мотор әкеліп қойсаң да скважинамыз көтере алмай, анау жерден тартып жатқан кәдімгі суды көтере алмай жазылып кетіп жатыр. Ал өзіміз қарапайым үйде, біздің үйде 6 қарабас малмен майда 10 шақты малымыз бар. Соларға қазір пешкінің үстіне суды жылытып. Ауылдарыңызда қанша адам тұрады? Түсінікті. Ауылдарыңызда қанша адам тұрады? Шамамен. Енді бәрін білмей тұрсыз. Ауылдарымызда мектебіміз қазір шамамен мектебімізде 350 бала бар. 350-360 бала бар. 2000-3000 халық бар ауылда. Ауылымыз үлкен ауыл негізі. Мынау Үшбейдің басындағы, мына Ордабасы төбесінде қосылған аты шыққан ауыл, бірақ аты шыққан ауылдың өзінде су жоқ, свет жоқ, газ жоқ. Иә, рахмет, түсінікті байланысқа шыққаныңызға. Енді 2-3 мыңдай адам тұрады ғой. Бәлкім 4 мың адам тұратын шығар. Бірақ ауыл ел бесігі бағдарламасына енгізілген екен. Әлі ішіне кестелін. Енді білмеймін. Енді осы мәселені анықтайықшы, Дәурен мырза, қысқаша. Өзінің тұрып жатқан жері осы бағдарламада бар ма, жоқ па екен қарапайым халық қалай біледі? Сосын осы стандартқа сай мысалға не істелуі керек, қандай жұмыс істелуі керек, соны айтып беріңіздерші. Сіздер айтасыздар, бірақ халық сол жаңағы ауылынан не төселу керек екенін де білмей жатады көп жағдайда. Қандай жарық қойылу керек деген сияқты, қандай мектеп салыну керек білмейді, паспорт қойып қояды айту бір құрылыстың сыртына. Басталғанда бірақ естіп жатады. Енді сіз өзіңіз естіп отырсыз ғой, халық білет, мысалы, халық білет, өйткені бүкіл әкімдіктердің жоқ, біз білмейміз дейді, жаңағы көрмеміз. Жоқ, айтып отыр ғой, біз енген деп. Енді бұл ауыл точно енген деді ме? Енген ба деп сұрады. Енді Ордабасы енген, әлбетте енген. Енді Түркістан облысында ең ауылы көп, және ауыл халқы да көп. Бізде ол сәл айырмашылығы бар, кейбір облыстарда ауыл көп та халқы аз. Енді мына су мәселесі мен Ордабасында болмаған, бірақ мен мына Мақтаарал не жақтарда болғам. Өйде ауылдар бар, сор, дренаж керек та негізіне. Ол енді мынандай мәселелер ғой, бізде ауылдың ішіндегі нелері да инженерлік, транспорттық және әлеуметтік нысандар. Біз оны не қыламыз. Бірақ кейбір министрліктерде тағы өздерінің бағдарламалары бар. Мысалы, газ деді. Газ, ол газовый комплексный генеральный схема бар. Энергетика министрлігінде 30 жылға дейін. Өйде магистралды құбырларға байланысты олар өздерінің жоспарлары бар. Ол жоспардан біз ешқандай не алмаймыз, оларға былай ықпал ете алмаймыз. Ол жоспарлар құрылды, сол бойынша олар жұмыс істеп жатыр. Мысалы, су болса, ауылдардағы су біздің ауыл ел бесігінің аясында, бірақ біз инфрақұрылым министрлігімен бір-бірімізбен бірге жұмыс жасаймыз да, олардағы су бойынша жобалармен біздегі жобалар біз бір-бірін салыстырамыз. Және негізіне су бойынша сол министрлік. Ол министрліктің онда несі бар. Әкімдіктерге байланысты әлбетте. Әкімдіктер ең бір басында олар аудандар облысқа келеді ғой. Бізге керек, облыс әкімі іріктеп бізге әкеледі, түсініп отырсыз ба? Бізге немесе инфрақұрылым министрлігіне. Су мәселесі бойынша инфрақұрылым министрлігіне. Ерқанат мырза. Бізде үзілістің уақыты келген екен, сұрақ көп, үзілістен кейін талқылайықшы. Тікелей эфирде еліміздің бас саяси бағдарламасы, қымбатты көрермендер, бүгін біз ауыл ел бесігі деген тақырыпты ортаға салып жатырмыз. Ауыл мәселесін талқылаудамыз. Өздеріңіз білесіздер, мына алдағы жылдарға қатысты 5 жыл көлемінде болсын, 27 жылға дейін ауылдың қолдауға арналған үлкен тұжырымдама әзірленіп жатыр қазір. Ең алдымен осы жаңағы ауыл ел бесігін талқылап алайықшы. Сол бағдарламаға кірген, кірмеген біздің ауыл тұрғындары қалай біле алады, Дәурен мырза? Нақты жауап берсеңіз. Нақты бізде өңірлерді дамыту бағдарламасы бізде болған кезде ол сайтта болған. Қазір сайтта ұлттық жоба, қуатты өңірлерден ұлттық жоба сайтта бар. Бірақ ол сайтта ұлттық жобада ауыл ел бесігі іс-шаралардың ішінде енді оны сәл іздеп көру керек та. Қандай ауылға не жасалатын жазылған бұл жерде? Қарапайым халық қандай жобалар асырылады, жобалардың түрлері жазылған. Бірақ қай ауылға не істелетін жазылмаған? Жоқ, қай ауылға ол енді Құмалағаш білу керек па сонда оны? Жоқ, бүкіл 3000 ондай не жоқ. Негізінен Ерқанат мырза, негізі мынау Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев кешегі бірінші жарлығы мынау негізгі ауылдық аймақтарда дамыту деген шығып тұрған себебі де сол мына ауыл ел бесігінің кемшіліктерін біздер болды, оны мойындап тұрмыз, соны жою керек. Біз халыққа көп нәрсені айттық.
Су мәселесі 2025 жылы 100% болады дедік. Енді қазір айтып жатырмыз, 2027 жылы болады деп жатырмыз. Бұл да сол бағдарламаның кемшіліктеріне байланысты. Қайтадан осы 3 жылға 1 триллион теңге ақша беріліп жатыр. 350 мың жұмыс орнын ашу керек деп жатырмыз. Халықтың орташа табысын және жұмыс орнын біздер тауып беруіміз керек деп жатырмыз. Енді осы тұжырымдаманы жасайтын, жаңа айтып жатырмыз, біздің ұлттық экономика министрі деп тұрмыз. Бұлар қайтадан сол үкімет өзінің қатесін мойындамай, сол қайтадан бір министр отырып алып, бүкіл Қазақстан бойынша ауылдарға тағы да тұжырымдаманы өзі жасап отыр. Бұл алдындағы, жаңағы біздер 2019 жылдан бастап бүгінгі істемей тұрғаны, жаңағы айтып отқан сөзі. Бір министр суға жауап береді, мен жауап бермеймін дейді. Сусыз ауыл қалай дамиды? Жолды сұрайтын болсақ, жоқ, жолды деген инфраструктурный министрден сұраңыз дейді. Енді газ көгілдір отын аяқта десе, оны энергетика министрден сұраңыз дейді. Жазатын бағдарламаны ұлттық министрді, олар да ол менен сәйкес келмейді. Сондықтан бізге айтамыз жаңағы, мына бүкіл министрлердің барлығының осы бағдарламаларды ауылға нақты, мысалы, Ақтөбе облысын алды ма, Ақтөбе облысының бүкіл ауылдарын ашып қойып, так, энергетика министрі, сен жаңағы магистральник жаңағы газопровод тартасың, қай жерден тартайын деп отырсың, тартып баратсың. Енді сол жерде кетіп баратқан уақытта магистральный проводты қасында, айтайық, 2 километр жерде жаңағы ауыл тұр, ол жаңағы айтып отқан теректі ауылға кірмеген, соны тастап кете ме? Сонда тастап кету керек деген теректі ауылда жоқсың ғой сен енді, деп тағы да су тартып жатыр, мысалы, жаңағы экология, геология, жаңағы табиғи министрлігі, ол да жаңағы топтық орталықтырған ауыз су тартады. Жаңағы 5-6 жаңағы елді мекенге. Онда келе жатады да, мына ауыл деген теректі ауылға келмеген, қала берсін, мына ауылға кіргізейік. Осылай мына жолды салады, мысалы айтайық, жаңағы республикалық маңызы бар жолдар. 1,5 километр жерде тұрған ауылды елді мекенге сол жолды кіргізбей кетеді, потому что міне жаңағы министрліктердің екеуінің жаңағы біріккен бағдарламасы келмейді. Содан кейін ана жерде тұрған асфальтовый завод тұр. Сол жерде жаңағы шебен дайындап жатқан завод бар. Ана жолды салып болады. Болғаннан кейін ұлттық министрлігі 1 жылдан кейін анаған ақша береді. Ана жолды істеуге. Енді сол ана құжаттамада, проектный смета документацияда, сол шебенді де асфальтты да 300 километр жерден салады проектке. Потому что енді асфальтты завод кетіп қалды ғой. Сосын ол қымбаттайды да, 5 есеге, 6 есеге жаңағы айналдырған 1,5 километр жолды, жоқ, сол егерде осы министрліктер бүкіл әрқайсысының өзінің пландарын ашып қойып, так, мынаған жолды қашан салайын деп жатсыздар? Осындай уақытта. Енді осының міне жолын асфальттап кету керек. Соған байланысты біз бұны ауыл бағдарламасына ақша береміз. Ел бесігімен деп осындай тұжырымы жасаса, онда бұл мәселелер уже баяғыда жақындап қалатындай бітпегенменен уақыты келді. Енді ол үшін жаңағы деңгейде, бірінші деңгейде тұру керек қой. Сізді бірінші парақты ашыңызшы, дәке көрсетіңізші. Сондықтан қалай бұл төменгі деңгейде тұру? Негізі президенттің тапсырмасы бар, бірақ орындалу, осы жаңа берілген тапсырманың өзінің орындалуына менімше тұжырымдаманың өзі жазылып жатқан, менімше әлде де кемшіліктер бар. Бір ғана министрлік. Жаңғыз министрлік жазып жатыр. Ауыл мәселесіне қатысты экономика министрлігі деген сияқты қазір талқылаймыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қоссақ, өте көп хаттар келіп жатыр. Хабарласып жатқандар да бар. Дәурен мырза, байланысқа қоссақ. Саламатсыз ба? Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Ақсақал, байланыстасыз, айта қойыңыз. Мен Түлкібас ауданы, Түркістан облысы, Жаңаталап Қарабастау елді мекенінен жазып тұрмын. Біздің ауыл Шымкент қаласынан 70 километр жерде. Аудан орталығынан 12-15 километр жерде тұрады. Өкімет бізге мектепте соғып берді. Екі жақтан асфальт жол салды, газымыз бар, ауыз суымыз бар. Агора су қорасының суымыз бар, бәрі жағдай жасалған. Тек қана ауылда адамдар тұрмай жатыр. Бұның Совет үкіметі кезінде 140-тай үй бар еді. Ауылымыздың мектебі 8 жылдық еді. Қазір 11 жылдық мектеп, әр класста 7-8-ден бала оқиды. Бір класс осыған жақында ғана 11 класс жабылып қалды. Әлде де басқа класстардың жабылып қалу деген қауіп бар. Жүрек ауылы деген сол. Жол бар болса, ақсақал, не мүмкіндік ауылға жаңадан жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік бар.
бірақ қаражатымыз жоқ та. Өкімет қаражат не жұмыс істейді, не субсидия бермейді. Не кредитіміздің несі өте жоғары. Дұрыс айтады. Қазірдің кезінде бір 15 адамға жұмыс тауып беріп отырмын, бірақ бұл өте аз. Айлықтың несі аулағы тақым. Не істеуімізге болады бізге? Өте рахмет байланысқа шыққаныңызға. Өте ауқымды және өте терең сұрақ қойдыңыз. Енді бұл жерде тұрған барлығымызға ортақ сұрақ. Енді бұл жерде мен жауап берейін. Мысалға біз 6300 ауыл бар дедік. 1230-ы жабылды дейдік. Саны қалай болады дейміз. Бұл жерде санына біз қарамауымыз керек. Ең алдымен ауыл тұрмысының деңгейін бағалауымыз керек. Ауыл адамының жағдайын бағалауымыз керек. Мысалға мен өзім ауылда мысалға тусам да, қазіргі 3 баламда қаланың балалары. Ертеңгі уақытта олардың қалтасында ақша пайда болады. Олар не істейді? Қаланың баласы қаладағы бизнесті дамытып, осы жерде қалады. Енді ойлаңызшы, мен оны ауылға қалай апарам? Біздің салт дәстүрді сақтау керек, тілімізді сақтау керек. Балам, мен ауылдан шыққан, ата-бабаң сияқты сен де ауылға баруың керексің деген ұранмен мен оны апара алмаймын баламды. Мен қалай апара аламын? Мен баламды осы қалаға қарағанда ауылға барсаң, сен 5 есе 10 есе ақша көп табасын деп айтуым керек. Таза экономикалық ынталандыру. Сонда ғана іс қозғалады. Ол үшін не істеу керек? Жаңа ағамыз айтқандай. Ауылға барған, ауылға жұмыс істеймін деген азамат бүкіл коммуналдық тарифтерден босатылу керек. Салықтар ең төменгі деңгейде болу керек. Алам деген жерін еркін алу керек. Ауыл ішіндегі ғимараттарды осы жерде өндіріс ұйымдастырып, оны да алу керек міне. Қажет болса 2% ақшасын оны да алу керек. Міне, ауылды біз сақтаймыз десек, ауылды дамытамыз десек, ауылға барып еңбек етем, ақша табам, отбасымды асырайын деген азаматтарға осындай жағдайды жасауымыз керек. Ал ол үшін мен тағы да айтайын. Анаш мырза, сіз партияның бағдарламасын айтып кеткен сияқты болдыңыз. Әлі керектен бөлек біз нақты қазір ол азаматтар сұрағына жауап беріп жатырмын. Жауап берген жоқпыз. Нақты бұл азаматтарға біз қандай көмек көрсете аламыз? Мысалға, ауылы тұр, жағдай бар, мектеп бар, су кеп тұр, газ кеп тұр, бәрі бар деп тұр ғой. Бірақ халық кетіп жатыр. Өйткені жұмыс жоқ. Жұмыс орындарын қалай ашып бере аламыз? Бағдарламалар бар ма мемлекеттік? Жалпы мен осы тақырыпты талқыламас бұрын, енді біріншіден біз осы мемлекеттік бағдарлама жылда, әр жылы осы соңғы 20-30 жылда ауыл туралы бағдарламалар өте көп, өзіңіз білесіздер барлықтарыңыз. Осы дайындалып жатқанда бағдарламаның өзі, оның да жүзеге асуы да күмәнді болып тұр қазір. Өйткені бірінші себептен енді барлық цифрлар бәрі түсінікті, типтеу, мысалы адамдардың санына байланысты, бірақ ең бірінші біз осы ауылдардың тұрғынынан сұрау, сауалнама, олардың пікірін ескеруді де ұмытқан сияқтымыз. Жалпы министрлік, мемлекеттік органдар тарапынан осындай жұмыс зерттеулер жасалмайды. Сондықтан бұл кесірінен олар жалпы осы типтеу кезінде де, мысалы бізде енді ең негізгі мәселе зерттеуге қарасақ, бұл әрбір өңірлердің ауылдардың ерекшелігі өзгеше. Егер сипаттамасын берсек, оңтүстіктегі ауылдар жаңағы сипаттама ауыл халқы саны көп, ауылдардың тіпті 20 мыңнан асады, мысалы адам тұрғындары. Ал солтүстік өңірлерде тіпті мысалы шекара аймақтарда мектептер дәуір салғанымен оның ішінде бала жоқ дейді. Батыс Қазақстан облысын алсақ, ол жақта да өзінің белгілі бір ерекшелігі бар. Және әрбір облыста алсақ, өзінің белгілі бір өндірістік экономика кластері бар. Сондықтан оған қатысты мысалы сол бағдарлама негізделген бе? Мүмкін оны әр регионға бөлек қарастыру керек. Сондай-ақ жаңа параметрлерге деп айтылды. Және де қаншама мысалы қаражат бөлініп жатыр жалпы. 126 миллион былтыр жаңа ауыл ел бесігі деген жобаны да айтсақ та. Оның мысалы қазір халықтан сұрасақ, ол жоба туралы мысалы менің бағаламша өте аз адам оны біледі, мысалы ауыл тұрғындарының арасында. Және осы жаңа эфирге қойылатын сұрақтар осы звондап, содан да анықтауға болады, яғни ол жаңа су жоқ дейді, жол жоқ. Мысалы жергілікті әкімдер мысалы ауылда жол салу үшін, мысалы мүмкін ол бюджетпен қарастырылған смета бойынша, мысалы жол салу, асфальт түрде, бірақ оны тас щебенка ретінде салады да, сол есеп береді, жалпы жол бар деген сияқты. Ал халық оны білмейді. Біріншіден, сондықтан меніңше бұл жерде тек қана қаражатқа ғана емес, мәселе қаражат емес, қаншама миллиардты біз жіберсек те, бірақ бұл жерде мәселе сол тұрғындармен жұмыс жасау.
азаматтық қоғаммен ауыл жұмыс жасау. шаруашылығын дамыту керек, Ерғат мырза. Ауыл мен ауыл шаруашылығы қос ұғым, бір-бірінен ажыратуға болмайды. Сондықтан да триллиондаған теңгені ауыл шаруашылығына бөлу керек. 2%-дық кепілсіз ақша алып жұмыс істеймін деген азаматқа мүмкіндік беру керек. Сонда ғана адам ауылға барады, мінекей. Бұл өте маңызды мәселе. Кешірім сұраймын, бұл да субсидия мәселесінде өте көп жемқорлық, сыбайластық мәселелер бар. Проблеманы айтпайықшы, біз көрерменге нақты сұрақ, нақты ұсынысын айтып отырмыз. Біздің ауылға не істей аламыз? Ең біріншіден айтатыным, айтыңызшы, не істеуге болады бұнда? Көп Шығыс Қазақстан облысында жоқ болды. Солтүстік Қазақстан облысында биыл 32 ауыл жоқ. Алдағы жылы мысалға 1000-ға жуық ауыл, тіпті келесі жылы 100 ауыл. Одан кейін енді 2000-дай ауыл мысалға жабылып картадан жоқ болып кетуі мүмкін. Енді қараңыз, ол азаматтар өз туған жерін, туған елін, ата бабасының зиратын былай айтқан кезде тастап қалаға тіндік тамыран ажырап кетіп бара жатыр. Енді урбанизация деп тағы айтамыз. Осы ауыл жаңағыдай жағдайы бар ауылдар не істеу керек? Инвестор іздеу керек пе? Әкім іздеу керек пе? Өздері іздеу керек пе? Әлі мемлекеттік бағдарлама бар ма? Нақты жауап берейікші. Негізі жаңағы мына ауыл ел бесігінің бір 3-4 параметрінің бірі, енді жаңа біріншісін айттық қой, енді жаңағы мына инфрақұрылымды жаңағы дамыту, соны жеткізу дедік. Енді инфрақұрылымның өзі де жаңағы коммуналдық салаға, жаңағы газ, су, светі бар, жаңағы әлеуметтік сала дейміз, оны жөндеу, жаңағы мектебі бар, дәріханасы бар, оны жөндеу керек. Транспортын деп жатырмыз, оны жаңағы жолдарды жөндеу деп жатырмыз. Тағы да бір үлкен мәселенің бірі, ол мына кәсіпкерлікпенен агроөнеркәсіпті дамыту. Өйткені жұмыс орны керек. Жұмыс орны болмай, біз оның барлығын салып қоятын болсақ та, онда барлығы күнкөріс керек қой. Жаңа айтып отырмыз. Жалақыны өсірмей, біз оны ұстап тұра алмаймыз. Соған байланысты қазір бағдарламалар бұл жаңа ауыл ел бесігі емес, басқа бағдарламалар мемлекеттен жағынан қазір ашылып жатыр. Мысалы айтайық, ауыл аманаты дейтін бағдарлама. Яғни айтқанда, осыны 2019 жылы әр жаңағы жеке шаруа қожалығын ашу үшін Жамбыл облысында басталған. Биыл соған 52,7 миллиард сом ақша соған бөлінді. Енді міне қазіргі көктемде қосымша жаңағы нақтандырылу керек уақытында бюджетке тағы да 99 миллиард ақша берейін деп жатырмыз. Неге? Себебі 2,5%-бенен 5 жылға сол ауыл тұрғындарына кредит берейін деп жатыр. Енді оны алу керек қой, енді оны алу керек те жұмыс жасау керек. Мал аласың ба, жаңағы өзінің аулаңда жаңағы бақша егесің ба, соған байланыс жасау керек. Енді біздің еңбек және халықтық әлеуметтік жаңағы өзіміздің министрлігіміз бар ғой. Ол жастарменен биыл 2,5%-бенен кредит берейін деп жатыр жастарға. Жастардың сол үшін жаңағы заңды осы биыл қараған уақытта біз 39 жасқа дейін парламент оны ұлғайттық. Мүмкіндік бердік жастарға шамалы кредитті пайдалану үшін, жастарға беріп жатқан жаңа жеңілдіктерді пайдалану үшін. Енді халықта ойнатын уақыт келді. Енді одан артық болмайды. 5 жылға 2,5%-мен беріп жатқан уақытты алу керек. Ақтөбе облысында осы ауыл аманаты бағдарламасын бастап кетті. Біз онда көріп отырмыз. Ол қосымша 7,5 мың бас мал беріп жатыр. 10 бас сиыр береді. 10 бас сиыр. Жаңағы міне боз малды. Оны сен 5 жылда қайтып беруің керек анаған. Енді оның төлінен жылына, оған айтып тұрда, жылына сен төлмен есептес дейді. Енді 10 бас сиырдан, енді 4 бас 3 бұзаудан бергенде де жылына 5 жылдың ішінде есептесіп тұсауға болады ғой. Енді ол меніңше үлкен жәрдем. Енді осы бағдарламаларды пайдалануымыз керек. Осы жақсы түсіндіру жұмыстары жүргізіп жатыр. Соның барлық бұл республика бойынша болып жатқан зат қой. Енді біз бастаманы Ақтөбеде кеше жасалды. Енді соны әрмен қарай жалғастыруымыз керек. Оны кооператив арқылы жаңағы мына біздің айтып жатырмыз. Неге жаңағы заң бар, өзін басқару. Неге халық соған ұмтылмайды деп жатырмыз да? Міне қазір сол 2%-пенен көршілер 5-6 адам жаңағы 10 бастан алса, сосын соды бірігіп аузы бірігіп. Бір жаңа трактор бар. Сол трактормен шөптерін бірінен дайындап, сондықтан осындай заттармен айналысу керек та барлығы. Бізде үзілістің уақыты келген екен. Рахмет Аманғали аға. Айдар мырза, негізінен жер жоқ деген проблема былтырға қарағанда биыл тынышталып қалды. Байқаған шығарсыздар, жайылым мәселесі биыл тынышталып қалды. Үзілістің уақыты, содан кейін жалғастырамыз. Еліміздің басты саяси бағдарламасы
тікелей эфирде біз ауыл мәселесін, ауыл ел бесігі деген тақырыпты ортаға салып жатырмыз. Бағанадан бері біраз ащы мәселелер айтылды, және шешу жолдар қандай мүмкіндіктер бар екенін де айтып өттік. Біздің WhatsApp желімізге қарасаңыздар, секунд сайын ондаған SMS келіп жатыр. Біздің ауылға 3 қабатты қылып аурухана салды, бірақ аурухана ішінде бірде-бір маман жоқ. Тек 10 гектар жетер-жетпес медсестра, сосын 1-2 дәрігер дейді. Медбике. Ауырып барсаң, қалаған жолдама жазып жібереді, тек мамандар жоқ болғасын қалаға барамыз. Атырау облысы, Исатай ауданы, Аққыстау ауылы. Бұл енді тағы да айналып келген кезде жалпы проблема ғой, жалпы. Жалқыдан шыққан жалпы проблема. Ауылда дәрігерлер жоқ ал. Мына мәселені ерекше айтуымыз керек біз. Біз әлі 19 миллионбыз. Территориямыз шексіз үлкен. Мысалы 500 километр жерге жол салу керек пе? Қаржы бөліп. Ол жерге барсаң 40 семья отыр. Мен мысалы Көкшетаудың Ақмола облысының Ғабит Мүсірепов ауыл дегенде болдым. Қаладан 200 шақырым Көкшетаудан. Жол деген мүмкін емес, тесік. Бірақ 40 семья тұрады. Кімдер? Пенсионерлер. Балалардың бәрі қашып кеткен. Ал енді сол ауылды тірек ауыл болдырдыңыз. Керемет қыз асфальт сақ қойдыңыз. Ол жерден күнде бір машина жүре ме жоқ па? Сондықтан яғни бұл жерде қандай мәселе тұр? Біздің бағдарламаның бәр кабинетте жасалады, өте дұрыс айтып отыр депутатымыз. Кабинетте отырып жасалған бағдарлама еш уақыт іске аспайды. Біз 30 жылдан бері осының зардабын шектік қой. Сондықтан кімге барады? Адамға бару керек. Адам жоқ болса ше. Шекаралық аймақтардың бәрі бос қалғанын білесіздер. Осыдан 5 жыл бұрын президенттің сөзінде, Нұрсұлтан Назарбаевтың сөзінде, Қазақстанда 1500-дей болашағы жоқ ауылдар бар дейді. Болашағы жоқ. Бұл өте қауіпті сөз ғой. Сонда 1500 ауылды не істеу керек? Болашағы жоқ дегенде біріктіру керек пе? Жақсы, шекаралық аймақтағы ауылдарды жабайық. Ана шекарадағы жерге кім ие болады ертең? Көстігеді. Ұлттық қауіпсіздігімізге кесіп тиеді ғой. Мынандай мәселені сіздер керемет қылып бағдарламаны цифрамен айтатын кез кетіп қалды. Керек емес. Нақтылы бағдарлама. Адамға керек ан жерде. 100 адам отыр ма? 100 адамды қалай апарамын мен? Бірақ бағдарламаны айтайық. Мысалы, нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша солтүстік облыстарға біз 5 жылдың ішінде қанша семья апару керек болған? 86 мың семья апарамыз дегенбіз. Қазір 30 мыңға жетпейтін адам барды. 30 мыңға жетпейтін адам. Оның тең жартысы көшіп кеткен, бірақ статистикада көрсетпейді. Қараңызшы, оңтүстіктен көшіп барған. Мен бір ауылға бардым, керемет мектеп тұр, 18 мұғалім бар, 12 оқушысы бар. Керемет ауыл. Ол жерге мектептің де қажет жоқ. Жолдың да қажет жоқ, бәрі тұр. Қараңызшы, яғни сондықтан кабинетте отырып жасаған бағдарлама еш уақыт іске аспайды. Өте дұрыс айтып отырсыз, халықпен санасу, халықтың санасын білу. Өйткені сіз жағдай жақсарған адам еш уақыт ауылда тұрмайды жастар. Біз мысалы агротехнический университетте жұмыс істеймін. Қанша мамандарды грантпен дайындаймыз. Мал дәрігер, зоотехник, агроном. Ауылға барсаңыз зоотехник жоқ, мал дәрігер жоқ. Агроном жоқ. Сонда бюджеттік ақшасы қайда кетті ананы дайындаған 5 жыл бойы? Қараңызшы, тағы да кабинеттегі. Сондықтан оған ешкім жауап бермейді. Сол ауылға грант бөлген, мемлекеттің миллиардтаған ақшасын бөлген білім министрлігі жауап бермейді. Анда тұрады, бізде маман жоқ дейді. Көрдіңіз бе? Сондықтан яғни координация деп айтамыз ғой. Уақыт келді, координация керек. Сіздің ұлттық министрлікте жаңағының өзінде сұраққа жауап бере алмай тұрсыз. Мысалы, жолға біз жауап бермейміз. Суға біз жауап бермейміз. Мен жауап бермейміз деген жоқпын. Жоқ, дұрыс солар дедіңіз. Түсінікті ғой ар жағы. Ол мысалы жол. Бірақ мысал айтайын. Біздің Астана қаласының жанында үлкен ауыл тұрғыздық. Микрорайон. Соған барып, бір жыл бұрын жол салып, не салып кетті, канализацияның трубаларын. Бір жылдан кейін барып жол салды, енді қайтадан келешіліп қайта қазды. Сөйтсе, үш организация салады. Көрдіңіз бе? Үш организация салады. Жаңа сіз дұрыс айтып отырсыз. Ол менікі емес деп өте шығады. Мен Қайреген қосайын деген ереке. Сондықтан бұл бағдарламаның жаңағы күмәндіміз деп отырғанымыз сол. Бұл жерде біз бір-бірімізді жамандайық, бір-бірімізді құртайық, керемет болайық деп тұрған жоқпыз. Өте жақсы айтты. Сынау ғана емес, біздікі ұсыныс айту ғой. Ұсыныс айту, жеткізу. Ойландыратын нәрсе, мысалы айтты ғой, жағдай жақсарған адам ауылда тұрмайды. Расында да көшіп кеткен адамдардың бәрі білімді, қолынан еңбек келетін, кәсіп келетін азаматтардың бәрі қалада жүр. Енді қаладан сіз қалай апарасыз ауылға? Тек қана бір ғана ынта болу керек. Барсаң, қалаға қарағанда 10 есе көп ақша табасың. Бір ғана осындай себеп болу керек. Бітті. Ал ол үшін бүкіл мемлекет жұмыс істеу керек. Себетін де, газын да бәрін беруіміз керек. Ерғаныш мырза, жерінде. Мына кадрлар жайында айтылып басталды ғой. Енді бізде білесіздер, осыған қатысты дипломмен ауылға деген жоба болды. Серпін әлі де бар дипломмен. Бар, бірақ бұл жерде де көптеген жаңа қарастырылмаған тетіктер көп. Мысалы,
бір кейсті мысалы келтірсем, мысалы жаңа колледж бітірген бала, мысалы ветеринариядан, ауылға барған кезде ол жұмысқа тұра алмайды. Өйткені ол жерде ол бағдарлама аясында тек қана мемлекеттік органдарда жұмыс істеу керек болып тұр. Ал ол жерде ветеринар болып жеке меншік фермерлерді қалай жұмыс істейді мысалы? Ол саналмайды. Сондықтан ол бала енді қалада жұмыс істеу мәжбүр болды. Мысалы, сондай бір кейс нақты өмірден бар. Екінші бір тетік, өте жақсы тетік, бұл халықты біз қазір бір кезде шашыратып алдық. Ортақ өгіздер оңаша бұзау артық деген принципке көшіп кетті. Ауылда. Мысалы, қазір Астананың маңайындағы ауылдардың өзінде таңертең 10-15 машина шығады қалаға қарай. Қайда келеді? 5 литр сүтін сатуға келеді. Қараңыз, 10 машина әрқайсының артында 5 литр сүті бар келе жатыр. Сондықтан кооперация дегенді біз қорқатын болдық. Кооперацияға біріктіру керек. Ауыл тыңдамайды дейсіз, ауылға оқыту керек. Оқыту керек. Сосын екінші, нақтылы маман ба? Ақша беру керек. Анекеңнің қолына ақшаны беріп, миллиард теңге. Сен ана ауылда апар да, көркейт. Это твоя проблема. Кімді апарасың? Мықты мамандар бару керек. Сондықтан, яғни, сөйтіп барып қана жасамаса, андағы бағдарламаңыз дұрыс, керемет қылып жолда салынар, суда барар, бірақ халық жоқ қой. Президенттің тұжырымдамасы тапсырған қалай болып жатыр қазір? Қай жеріне келді? Наурыз айында тапсыру керексіздер ғой? Біз қазір мемлекеттік органдарға жібергенбіз. Қазір ол кісілер өздерінің пікірлерін бізге жазып беріп отыр. Осы айдың аяғында жинап аласыздар да тұжырымдама дайын жоқ, дейсіздер ме? біз тұжырымдама дайын, оны жібердік мемлекеттік органдарға. Енді олар мына жерін түзетіп, мына жерін басқаша жазып, мына жерін өздерінің ұсыныстарын береді. Әзірде алып жатырмыз ұсыныстарды. Сосын соларды ескере отырып, біз оны тағы да пысықтап үкіметке енгіземіз. Қайрат Мырза айтқандай, шынымен де осындай үлкен тұжырымдамалар кабинетте жазылатын болып тұр ғой, бір кабинеттен бір кабинетке жіберіліп. Дәурен Мырза, сіз... Мен негізінен... Ойыңыз айтыңызшы, қалай жасалады, қалай әзірленіп жатыр? Бір кісілер звондады, үйде бізде ауылда су бар, мектеп салынған. Жолды асфальттанған. Жолды біздің бағдарлама ғана асфальттады. Басқа ешқандай бағдарлама жоқ. Бірақ халық жоқ. Бірақ халық жоқ. Халық қалай кетіп жатыр дейді. Кетіп жатыр дейді. Көрдіңіз ба? Кетіп жатыр. Бірақ ол біз кішкентай ауылдарға салмаймыз. Біздің іріктеп алған ауылдар, ол айтып отырмын ғой, тіректі және айналадағы кішігірім соған жақын ауылдар. Яғни біз 90%-ды 7 миллион халықты қамтып отырмыз сол. Бірақ бәріне бір жылда істемейді ғой. Біз осыға дейін мұны 1030 ауыл қамтыдық. Осы 2019 жылы пилот түрде басталды. Негізінен 2020, 21, 22. 20-шы жылы 80 миллиард бөлінді, 21-ші жылы 96, былтыр 120. Біз 1030 ауылды қамтыдық. Енді бізге... Дәурен Мырза, тұжырымдама қазір қалай болып жатыр? Нәтиже бар ма? Нәтиже әлбетте бар. Біз халық көшкенде урбанизация ерекше жүріп жатыр. Қарасаңыз, енді халық көшкенде сіздің ойынша біз ол не салдықты ол жерде ауыл жоқ дейсіз бе? Ондай ауылға біз салмаймыз. Біз іріктелген 3500 ауыл, ол 20-30 жылдан кейін де бола береді ол ауыл. Түсінесіз ба? Біз оны ондай... Бұл жерде қараңыз. Дәурен Мырза, сіздер жауап беріңізші, тұжырымдама қай жерге келді, қалай болып жатыр, ішінде не қамтылған? Тұжырымдамада енді қараңыз, 10 бағыт бар деп едіңіздер. Инфрақұрылым және мәселе ол территорияны дамыту деген сөз. Ол енді біздің министерствоның мандаты. Біз ауыл шаруашылығы министрлігімен бірге ақылдасып, сол министрлікке бардық, барлық мамандармен кездесіп, не қылып ақылдасып, енді экономика жағынан, ауылда халқының табысын арттыру жағынан тетіктерін бәрін бізге көмектесіңдер дедік та, ол кісілер бізге өздерінің ұсыныстарын беріп, біз оны тіпті ауыл партиясының ұсыныстарын да алдық. ЛПХ, Жамбыл тәжірибесі, Солтүстік Қазақстан тәжірибесі, ЛПХ-ларға сервистік кооперативтер, нелерге өндірістік кооперативтер, оның бәрін біз неге ескеруге тырысып отырмыз. Мен айтайыншы, мына мемлекеттік органдарды тоқпақтай бергеннен түк шықпайды. Біз қайта осы органға көмектесуіміз керек. Бізге рахмет, халықтан біз ұсыныстарды жинадық. Бір топ ұсыныс жібердік, бұл азаматтар алды. Енді алдағы уақытта қалай шығатын? Сұрақ сол ғой. Сұрақ тұжырымдаманың ішінде не қамтылған, не күтейік деген сұрақ қой, қарапайым сұрақ.
Мына Жамбылдың тәжірибесінде бір жақсы нәрсе, осы олар іріктеген ауылдық округтарды инфрақұрылым жағынан бізден ақшаны алыпты, және микрокредит, тағы басқа субсидия не бойынша басқа министерство ақшаны алыпты, екеуін түйістіріп жіберді. Және ол нәтиже берді. Бірақ ақша жағынан келгенде ол өте қымбат тәжірибе болды. Бірақ нәтижесі болды. Өйткені адресінен көмек деген азайды, халықпен жұмыспен қамту деген бар, өнім шығарып жатыр. Яғни нәтижесі болды. Бірақ бірқатар қыруар ақша кетті, бірақ нәтижесі бар. Енді біздің мына тұжырымдамадағы біздің мақсатымыз осындай сияқты инфрақұрылым мен экономикасын түйістіріп, осы ауылдарда сонда нәтиже болады деп ойлаймын. Бірақ ол қаражат қажет. Біз ауыл партиясы жақында өзіміз жасап шығарамыз да сіздерге тағы бір құжат жібереміз. Рас мырза, қараңыздаршы, 2022 жылы 577 ауылдық елді мекенде 1000-нан астам жобаны іске асыруға 128 миллиард теңге бөлінді, 94% игерілген екен. Қаражаттың жоғарғы игерілуі Атырау, Қостанай, Солтүстік Қазақстан, Түркістан облыстарында байқалады. Ал өте төмен нәтижесіз төмен игерілуі Ұлытау, Маңғыстау, Батыс Қазақстан облыстарында тіркелген. Мемлекет ақша бөлмей емес, бөліп жатыр, миллиардтап құйып жатыр. Сол бар ақшаның өзін неге игерілмей қалады? Қалай ойлайсыздар? Миллиардтар бар, бөлінеді, бірақ игерілмей қалады. Көрдіңіздер ғой. Бұнда коррупцияның да элементтері бар, оны ашық айтайық. Мысалға өңірлерде 100 миллион теңгеге салынатын нәрсеге 200 миллион теңгеге тендер ойнатылады да ұтады. Мен сізге бір кішкентай мысал келтірейін. Оразақ ауылының ішіндегі тазалық жұмыстарына 1 миллион 600 мың теңге ақша бөлді. Оны не істеді? Жергілікті кәсіпкерлер соны орындай алады, бірақ оны тыңдаған жоқ. Себебі кім тәжірибесі бар, соларға берді, ақыры 800 мың теңге арзан түсірді, керемет екен деді, 800 мың теңгеге 60 шақырым алыстағы компания келіп жасайтын болды. Олар келмейді. Сондықтан да мемлекеттік сатып алу заңға да түбегейлі өзгеріс енгізу керек. Ең бірінші ауылға бөлінген ақшаны сол ауылдағы кәсіпкер игеру керек. Егер кәсіпкер шықпаса, содан кейін ауылдың сыртындағы басқа ауылдан іздеу керек. Менің айтпағым, қазіргі бөлінген ақшалар барсын, нысана салынсын, бірақ ұрлық болмасын. Ұрлық болмас үшін бірінші ретте мемлекеттік сатып алу заңын өзгерту керек. Мемлекет бөлді ма 100 миллион теңге? 100 миллион теңге ең бірінші ауылдың адамдары. Сол жерде қарабет болғысы келмейтін азаматтар алу керек. Мысалға, ол сырттағы адам келеді де, шалай-балай жасайды да кетеді. Ал жергілікті кәсіпкер болса, ол халықтың алдында жауап береді. Міне сондықтан да осы механизмдерді енгізу керек. Осы бағдарламаның ішіне. Бағана сіз айттыңыз, Ұлытау мен мысалы Батыс Қазақстан, мен Ұлытауға кеше ғана барып келдім Ұлытауға. Маңғыстау және Батыс Қазақстан облыстарында қаржының игерілуі төмен жүргізілді. Мысалы Ұлытауды айтайын, бұрын Қарағанды облысы еді. Біз былтыр біздің департамент нелер дайындап бөлдік ол облысты. Бірақ анау мемлекеттік органдар құру негізі күзде бірақ аяқталды. Және қаржыландыру мәселе өте қиын болды, мына екі бюджетті бөлу. Үкімет басшысы Берік Әбдіғали облыс әкіміне ескерту жасады. Жоқ, мен былай айтайын. Негізінде ол өте басында Қарағанды облысы кезінде өте аз жобалар не болыпты да, көбісі Қарағанды жақта болып кетіпті. Қарағандыға қарасты аудандарда, өте аз. Және ол жобалар негізінде біткен. Біз кеше барып келген біткен. Бірақ жаңа облыс құрылып жатты ғой. Жаңа басқармалар актілерін әзірше не қылмады да. Осы қазір жуық арада акт қол қоямыз и рәсімдейміз дейді. Негізінде іс жүзінде біткен, бірақ қағаз жүзінде бітпеген сияқты болып тұр. Енді мына Батыс Қазақстанда бүгін емес, үкімет несінде естідіңіздер ғой. Біраз жобаның бөлігін бір мердігер алды да, ешқайсысын үлгере алмады ма, не қылмады ма? Енді сіз айтқандай сондай нәрселер болған шығар. Өзгерту керек заңды түбегейлі. Абай негізінде республика бойынша Австралия, Канада, Беларусь сияқты, Ресей сияқты аграрлық мемлекеттерде ауыл мәселесімен ауыл шаруашылығы министрлігі айналысады. Бізде осы мәселемен ұлттық экономика министрлігі айналысып жатыр. Бәлкім осы ауыл мәселесін ауыл шаруашылығы министрлігіне беру керек шығар. Қысқа нұсқа айтсаңыздар, Аманғали мырза. Негізі ауыл шаруашылығы министрлігінің өзінің міндеті бұл енді ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіру, бүкіл халықты азық-түлікпен қамтамасыз ету, жұмыс орнын құру, әрине өзінің оның міндеті бар, еріш деп атқан. Бұна біз айтып жатырмыз, жаңағы
бұған да бірыңғай тек ауыл шаруашылығы министрлігіменен шыға алмаймыз. Себебі айтайық, интернет болмай қазір ауылды дамыту мүмкін емес. Ол жерде біздің малдар елдерде жұмыс істей алмай жатыр. Өткенде бүгін мысалы қан алса, оны құшақтап алып барып, ана районға дейін барғанша дейін оған тізімі жасалмайды мысалы. Егер де болса, сондықтан ондай кедергілер көп қой енді. Соған байланысты бір ауыл шаруашылығы емес, жалпы ауылға біз енді көңіл бөлуіміз керек деп жатырмыз ғой. Ол тікелей президенттің тапсырмасы. Сондықтан бүкіл министрліктер сол ауылдың қамын ойлау үшін бірігіп отырып жақсы мына тұжырымдаманы жасауымыз керек. Нақты, кәдімгі керек, әуелі әр ауылға, әр ауданға нақты анализ жасап алып, қай жерде қандай кәсіппен ашуға болады. Тұжырымдамаға қатысты ауылға сосын ғана біздер нәтижеге жетеміз. Анализ болмай, тек осы жерде жаңа айтып отқандай ана кабинеттен, мына кабинеттен шыққан ештеме болмайды. Негізгі мәселе мына жерде министрліктердің арасында коммуникацияның жалпы көптеген бюрократиялық жүйенің болуы. Енді осы мәселе көп министрге қол байлап, яғни экономика министрлігі бөлек, қаржы министрлігі бөлек, ауыл шаруашылығы бөлек. Жалпы үкіметке күрделі осы құрылымға қатысты өзгерістер керек деп ойлаймын. Біріншіден мүмкін басқа елдердің тәжірибелерін қарасақ, мысалы қаржы мен экономика министрі ол бір министрлік. Ал енді барлығын бір министрлікке жүктеп жатсақ, ол да дұрыс болмайды деп ойлаймын. Айналып келген кезде президенттің өзі айтты ғой, әрбір министр, әрбір лауазымды шенеунік өзіне жауапкершілік ала білу керек, және дебюрократизация, яғни канцеляриядан да құтылуымыз керек деген сияқты мәселелер, қағазбастылықтан құтылу керек мәселелер сіздерге күнде айтылып та жатқан шығар, енді жоғарыда шешілер деп ойлаймыз. Қайрат мырза, бізге берілген уақыт аяқталыпты, өкінішке қарай көп мәселе айтылмай қалды, көп нәрсені қамти алмадық, бірақ енді барынша жауап бердік қой. Ауыл халқы, қалай айтсақ та, қаланың асыраушысы. Қарынның тоқтығынан емес, жағдайдың жоқтығынан кетіп жатыр ауылдан. Соқтан жағдай жасамай ауылға ертең асыраушымыздан айырылып қалып жүрмейік. Эфир тізгінін ұстаған Ерқанат Көпжастар. Көп жасайық, сау болыңыздар.